Шілде айында медициналық сақтандыру жүйесінің қоры 800 миллион теңгені құрады. Бұл сома 284 мың адамның салымы. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының төрайымы Елена Бахмутова осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, биылдың өзінде қор көлемі 4,5 миллиард теңгеге тең болады деген жоспар бар. Осы қаражат есебінен қазақстандықтарға 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап қызмет көрсетіле бастайды. Денсаулық сақтау министрінің айтуынша, бұл қызметтер қатары кеңейтіледі. Мәселен, тізімге лабораториялық зерттеу бірақ оны пайдалану үшін науқас азаматтар міндетті түрде дәрігерден жолдамалу тиіс. Естеріңізге салайық, 2020 жылы барлық қазақстандықтар медициналық сақтандыру жүйесімен қамтылады. Ал жедел медициналық қызмет тегін болады. Все граждане, независимо от того, застрахованы или нет. Кепілдендірілген медициналық көмек деген бар. Оны еліміздің кез келген азаматы ала алады. Атап айтқанда, жедел медициналық жәрдем түрлері, санитарлық авиация қызметі және әлеуметтік маңызы бар ауруларды емдеу әдістері. Соңғысына онкология, туберкулез, психиатрия және басқа да аса қауіпті саналатын ауруларды емдеу кіреді.